Енді мектеп асханалар бақылауда болады. Бүгін білім басқармасы жанынан құрылған мониторинг топ қаладағы оқу орындарының асханаларын тексерді. Қалалық нөмір 29-шы, 30-шы мектеп, 13-шы гимназия асханалары тексеру тобының бақылауынан өтті. Нәтижесінде тек тамақтарды қоймада сақтау температурасында ғана кемшілік анықталды. Құнарлықтары жақсы, сапаларда жақсы. Оның бәрін тексеріп жатырмыз. Әсіресе журналда сертификатталған тексеріс бойынша сертификатталған бәрі анықтамалары бар. Холодильникте же мұздатқышта сақталып тұр бәрі. Мына грамм тамақтарды граммен алып тексергенде сәйкестіктері бар. Біріншісі 13-ші мектеп, екіншісі 29-ші мектеп. Келесі аптадан бастап біз қайтып мониторинг жалғастырамыз мектептерге. Бақылау тобы Ақтау қаласы бойынша бас аяғы 28 мектепке барады. Бұл білім ошақтарына 16 жеке кәсіпкер тамақтану саласы бойынша қызмет көрсетеді. Ал қала бойынша 23 мыңнан астам бала бір реттік ыстық тамақпен тегін қамтамасыз етілген. Сонымен қоса аз қамтылған отбасы, жекелеген санаттағы отбасы балаларының ішінде 5-ші және 11-ші сынып балалар арасынан 2500 бала күніне бір реттік ыстық тамақпен қамтылып отыр. Қала бойынша 5 мектеп сенімгерлік басқаруменен қызмет көрсетеді. Бүгін басталған мониторинг бойынша әзірге айтарлықтай антисанитариялық жағдайлар кездеспеді. Дегенмен алдағы уақытта Ақтаудағы барлық білім ошақтарындағы тамақтану орындарына тегістей мониторинг жасалатын болады.